Оралдағы әйелдерге арналған әлеметтік оңалту және бейімдеу орталығы 2013 жылы ашылған болатын. Осы уақытта орталықтың көмегіне 400-дей әйел жүгінген. Қазіргі уақытқа дейін орталықты паналаған 22 адамның 13-і балалар. Жүргізілген іс-шараларға қарамастан отбасындағы зорлық-зомбылық деректері азаймай отыр. Орталықтан уақытша пана тапқан Анна 6 жыл бұрын анасынан айырылғанын айтады. Кешікпей әжесі де дүние салыпты. Кейін өзінен кейінгі жалғыз інісін де жер қойнына тапсырады. Қырсық бір айналдырса шыр айналдырады демекші, арада бір жыл өткенде екі қызы бірдей суға кетіп қайтыс болады. Екі жылда барлық туыстарынан айырылған Аннаның өмірден түңілмеуіне осы орталықтың қызметкерлері көмектесіпті. Он меня периодически избивал. Мен мұнда өте қиын жағдайда келдім, өмірде жолым болмады. Бірінші күйеуім отбасын асырауға аса құлықты болмаған соң ажырасып тындық. Кейін бас қосқан жарымменді дәм тұзым жараспады. Ішкілікке салынған соң күнде сабайды, тіпті үлкен ұлымды бұзатын болды. Сосын осында келдім, мұнда өте жақсы. Қазір менің өмірге деген көзқарасым мүлде өзгерді. Ендігі бар арманым балаларымды адам ету. Оралдағы әйелдерге арналған әлеуметтік оңалту және бейімдеу орталығы 2013 жылы ашылды. Сол уақыттан бері орталықтың көмегіне 400-дей әйел жүгінген. Жыл өткен сайын біздің орталықтың көмегіне жүгінетіндердің саны артып отыр. Егер 2013 жылы бізге 100 шақты әйел хабарласа, 2014 жылы 300-ге көбейді. Рас, орталыққа келетін әйелдердің 70% отбасына оралады. Біз олардың жұмысқа орналасуына әлеуметтік төлемдер мен алимент өндіру секілді мәселелер бойынша көмек береміз. Тек биылғы жылдың 2 айының өзінде құқық қорғау органдарына отбасында зорлық-зомбылыққа тап болған 100-ден әйелден арыз шағым түскен. Былтыр мысалы ондай арыз шағымдар әйел адамдардан 419 болған, биыл 424 саны өсіп тұр. Мысалы әйел адам хабарласса арыз шағымын шұғыл түрде бізде оған не қоямыз, шектеу қоямыз. Түнде уақытында үйінде болу, әйелінің боқтамау, бала аттамау, арақ ішпеу, соң жағдайда шектеу қойып. Қиын жағдайға душар болған аналарға бірінші кезекте жақындары көмек қолын созуы керек. Қоғамның ең басты құндылығы ол отбасы екенін ұмытпаған жөн дейтін мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Газизов, Қанат Махмутов, Оралдан.